Армысыздар, қымбатты көрермендер, сіздермен бірге қырағы көз бағдарламасы және мен Алмас Тоғай. Тек біздің бағдарламадан бейне бақылау камералары назарына ілген бейне сюжеттерді көре аласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, бар қызық әлі алда. Қақаған қыста кімде-кім жылынғысы келеді ғой, бірақ оның әдісі сан түрлі. Біреу жылу пешіне қолысы оңады, ал біреу қан қыздыратын сусынға жақындайды. Міне, мына бір топ мұрының ұшы қызғарғасын жылынуды ойлайды. Жұтқыншақты толтырар бөтелкені қысып ұстап, олар саябақтағы ағаштың саясына келіп жайғасты. Бірақ бұл ағаш түбіндегі азаматтар біреулер келіп мазалар деп ойлаған да жоқ. Ал жедел басқару орталығының инспекторы бақылап отыр деген ой тіпті түстеріне кіріп шықпаса керек. Жастар жарытып ішіп те үлгерген жоқ. Полиция қызметкерлері әлгілер дастархан үстіне тілек айтып отырғанда төбелерінен төніп келді. Бір сөзбен бұл отырыс полиция бөлімшесіндегі отырысқа ұласып, профилактикалық тіл қатысуға ұласты. Бейне бақылау камералары полиция қызметкерлеріне көші қылмыстарын ашуда ғана емес, сонымен бірге шым-шытырық жағдайларды қалт жібермеумен де көмектеседі. Мұндай жағдайлардың бірі Қостанай қаласындағы автобус аялдамасында орын алды. Жігіттің бірі қыз баланы балағаттады, екіншісі қорғамақ болды, бірақ қыз жігіттің мұндай көмегіне зәру емес екенін білдірді. Оған болқан-талқан болған жігіт аялдаманы аяғымен төмпештей жөнелген. Ал екіншісі қыз баланың артынан жұлқына шығып, жанжалды жалғай түсті. Саршынақ аяз бұл оқиғаны тіпті әсерлендіріп жібергендей. Қызып алған жастар жерге онап, жағаласа жөнелді. Жолысқан жастарды тек полиция қызметкерлері ажыратып алды. Қанша тосын естілсе де, әйелдер төбелесінің әсерлірек болатынын тәжірибе көрсетті. Елордадағы бейне бақылау камераларының бірі осындай бір жағдайдың куәсі болды. Аумақты шолып отырған жедел басқару орталығы инспекторының назарын үйдің кіре берісінде тұрған қыздар өздеріне аудартты. Әуеліде қыздар жанжалды бейбіт түрде шешпек болған, бірақ одан түк шықпады. Сөзден сөз шығып, ақыры төбелеске ұласты. Қараған жанжалға бұл өлім мен өмірдің айқасындай әсер етері сөзсіз. Тарауын тараған мен тоқпақ бәріне бірдей тиді ау деймін. Оларды ажыратпақ болған жанның соққының астында қалғаны. Бұл күлетіндей жағдай емес енді. Осыдан соң мұндай жаратылыс иелерін нәзік жандылар деп айтып көріңіз. Мұндай өшпенділіктің себебін полиция бөлімінде анықтауға тура келді. Біздің келесі бейнероликтің қаһармандары тағы да нәзік жандылар. Бұл жолы қаһарына мінген тәтелер ерлерге шабуыл жасады. Әлгі төмпештеуден әзір құтылды. Осы бір солғын тартқан еркек әйелдерге несімен жақпай қалды екен. Әйтеуір әйелдерді сабырға шақыру полицейлер үшін оңайға соқпады.
Осы бір суық кеште қызу қырғын оңдаған жанды жанына үйірді. Жүргіншілер көше қаһармандарын қоршап алып, жайбарақат тамашалап тұр. Осыдан болар, нәзік жандылар оқиға орнына жеткен полицейлерді байқамай да қалды. Құқық қорғаушылар әлгілерді әрең тоқтатты. Азаматтардың өз мүліктеріне мұқият болғаны дұрыс қой. Әсіресе қыста өрттен қауіп көп. Тіпті автотұрақта тұратын көліктердің өзі санаулы минутта қызыл жалынға оранып шыға келеді. Бұл қалың мұнарды тұман демеңіз. Бейнебақылау камерасы жол бойында тұрған автокөліктің жанып жатқан сәтін түсіріпті. Алдын ала болжам бойынша өрттің себебі электр тоқтарының ақауынан болған. Оқиға орнына жеткен өрт сөндірушілер жалынды тез ақ сөндірді. Дегенмен көліктің қалыпты бейнесін қалай қайтарып бересің? Отандық автосүйер қауымның көлікті көктайғақта басқару тәсілін үйренген жөн. Себебі қыс келгенде дөңгелекпен қоса темір тұлпарды тізгендеу тәсілі де өзгереді ғой. Ендігі жерде кілт тоқтаудың өзі сіз ойлағандай нәтиже бермеуі әбден мүмкін. Қыс мезгіліндегі жол көлік оқиғаға жағдай туғызудың ең жақсы жолы домалап қана жүру. Бағдаршамда тұрып жылдамдықты ұлғайттың да нейтралға салдың. Сосын алдыңғы автокөлікке жақындай бересіз. Тоқтай алмаудың себебі көктайғақ. Бұл жағдайда жолақ ауыстырудың өзі де қиын. Жол талғамайтын көліктің жүргізушісі шағындау автоға барып соқты. Шамасы ол көліктің салмағымен ықтырам деп ойласа керек. Асыққан жүргізуші жанындағы джипті басып озып бұрылмақ болған. Бірақ әркез ойлағанын бола қойма. Сөйтсе қарсы бетте гольф келе жатыр екен. Бұл жағдайда алдыңғысынан ауылмайды. Айырмасы соққы қатты болды да келген шығында еселеп өсті. Мұндай жол көлік оқиғалары Қазақстан жолдарында күн сайын қайталанып жатады. Жүргізушінің тағдыры сәл ғана қырағылықтан айырылумен асығыстықтың тырнағына ілулі. Ал мұндай қолайсыз климаттық жағдайда асықпаған абзал. Жай жүрсең жолың ашық. Ал мына екі жүргізушіге де жеңіл тиген жоқ. Автокөліктің соққалғаны өз алдына қатал табиғат жағдайында жол көлік оқиғасының ақ қарасын ажырататын жол бойында сандалып жүруден қиын нәрсе бар ма? Жол полицейлері оқиға орнына тез жетеді деп сенейік. Сіздермен болған қырағы көз бағдарламасы. Көшеде заң бұзбай, жолда абай болыңыздар. Ал біздің сіздерге көрсететініміз көп.